Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған негізгі шаралар Астана мен Жамбыл облысы төңірегінде өтеді. Қазір әзірлік кешен түрде жүріп жатыр. Әлде атқарылар жұмыстар аз емес, деді Бердібек Сапарбаев. Премьер-министрдің орынбасары бүгін Жамбыл облысында болып дайындықты бағамдады. Сондай-ақ жергілікті нарықты да парықтады. Вице-премьер Тараз жеріне табан тіресімен мемлекетіміздің мерейін асыратын тойға дайындық жұмыстарына баса назар аударды. Келген қонақтардың көзіне бірден түсетін әулиеталық әуежайдағы күрделі жөндеу жұмыстарының барысымен танысып, істі әлі де ширата түсуді тапсырды. Шаһардың шығысынан бой көтеріп келе жатқан хандық монументі мен аумағы 20 шаршы шақырымды алып жатқан көне Тараз ашық аспан астындағы мұражайының жұмысына тоқталған Бердібек Сапарбаев бұл нысандарды қыркүйек айының ортасына дейін толық аяқтауды тапсырды. Осыдан бір ай бұрынғы уақытпен салыстырғанда жұмыстың үлгерушілері бар, бірақ әлі болса алда атқаратын жұмыстар көп. Әсіресе музейге байланысты, сондықтан менің тағы да облыс әкімі Нәсібекұлына сұрайтын, сіздерден қазір қалай жұмыс істеп жатсыздар, осы темпті тоқтатпау керек. Көне шаһардың көркін кіргізуге еліміздің әр облысы өз үлестерін қосу үшін қаладағы гүлзарлар мен саябақтар бөлініп берілген болатын. Бұл жұмыстар да назардан тыс қалмады. Дүбірлі тойдың дабылы қағылар сәтке бір айдан астам уақыт қалғанына қарамастан құрылыс барынша қарқынды жүруі тиіс. Осылай деген вице-премьер концерттік бағдарламаларға лайықталған орындар мен театрландырылған көрініс, ат спорт ойындары өтетін атшабарларға да ат басын бұрды. Мердігер компания басшылары мұндағы жұмыстар уақытылы аяқталады деген уәдесін берді. 20 сентябрьге Құдай қаласа бітеміз деп жоспар жасап отырмыз. Қазір қандай жұмыстар? Су жүйесі жүргізілді. Мына жерде шым төселінеді. Біздің поло ойындарына арналған барлық дайындық болады. Премьер-министрдің орынбасары елдегі экономикалық жағдайға байланысты базар бағасы шарықтамауына да көңіл бөлді. Қаладағы сауда нүктелерін аралап, ондағы әлеуметтік тауарлардың бағасын бақылады. Кәсіпкерлермен, базар басшыларымен тілдесіп, көпшілік көп тұтынатын отандық тауарлардың негізсіз қымбаттамауын қатаң ескертті. Вот, например, это самое картошка, морковь и так далее, это всё же местное. Местное, да. А какое есть основание для того, чтобы поднять цены? Сапар соңында Бердібек Сапарбаев өңір басшылары мен кәсіпкерлердің басын қосып кеңес өткізді. Онда Қазақ хандығының 550 жылдық тойына дайындық қорай атқарлар ауқымды істерге тоқталып, нақты тапсырмалар жүктеді. Сәбит Әлдебай, Елдір Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.